Шымкентте коронавирус инфекциясына шалдыққандар саны артуда. Бұған тұрғындардың сырқатқа салғырт қарауы себеп, дейді мамандар. Адамның көп шоғырлануы да аса қауіпті. Ақ халаттылар халықты сақтық шараларын сақтауға шақырады. Сақтансаң сақтайды. Елімізде дертке шалдыққан азаматтардың 87%-ында вирус жеңіл түрде өткен. Бұл жағдай көптің көкейінде күдік ұялатуда. Дегенмен салғырттыққа салынып сырқатқа шалдығуыңыз әбден мүмкін. Сол себепті ақ халаттылар мына шараларды қатаң сақтануға шақырады. Бірінші кезекте бетперде кию. Мүмкіндігінше қоғамдық орындарда адам көп жиналатын жерлерге автокөліктерге, жолаушылар көлігіне барған кезде міндетті түрде бетперде кию. Екінші, жеке гигиенасы талаптарын қатаң сақтау, яғни сыртқа шығар алдында көшеге, басқа да қоғамдық орындарға шығар кезде, сол жерге кіргенде және одан кейін үйге оралғанда міндетті түрде қолды сабындап жуып және дезинфектанттармен өңдеу. Сырқаттың алдын алу мақсатында кешенді жұмыстар жүргізілуде. Бұған дейін Шымкентте 762 азамат аты жаман ауруға шалдыққан. Дертке шалдыққандардың басым бөлігі 50 жасқа дейінгі азаматтар. Ал жүкті әйелдердің арасында вирус жұқтырған 15 жағдай тіркелген. Сау ешқандай жөтелмей, түшкірмей және дене қызу көтерілмеген сау адамдарда да коронавирус инфекциясы анықталып жатыр. Сондықтан міндетті түрде науқас адам емес, кез келген сау адамда да коронавирус инфекциясы анықталуы мүмкін. Қазіргі таңда қалада инфекцияға шалдыққандардың саны күн санап артып барады. Мамандар бұның себебін жоспарлы тексерумен байланыстырады. COVID-19 диагнозын жеңіп шыққандар саны 244 адамға жетті. Дидар Өмірзақова, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.